Шымкенттегі бітпейтін жол жөндеу жұмыстары тұрғындардың әбден шымбайына батып кетті. Айтуларынша, хәкім ауысқан сайын қала көшелерінің астан-кестен шығып, арықтарды ауыстыруды әдетке айналдырып алған дейді. Айналып келгенде салдарынан қарапайым халық тартып, өмірлерінің тең жартысын кептелісте өткізуге мәжбүр. Сол кептелістің ішінде күнде қадалып тұратын тілшіміз Ғалымжан Кенжебек тақырыпты сабақтайды. Ешқандай бір неге ақылға қонбайды. Тұрсынған Алматаевтың ауыл арасындағы арықтардың ауыстырылғанына мүлдем көңілі толмайды. Барлық тірлікті соңына жеткізбей жүрдім бардым қылып істеген дейді. Жаңбыр жауса болды, жиналған су қайтадан аулаға кіріп тұрғындарды әбігерге салады екен. Қазына қаржысын желге ұшырып жатыр. Қойғанына бір айда болмаған арықтарды үгітіліп жатыр. Оның үстіне көлемі мүлдем кішкентай деп кейіді ақсақал. Су аққанды көрген емеспіз. Жаңбыр болғанда мен ол лишне көрген жоқ. Мен де су ағып атқан жоқ, мен де ауасқан жоқ та. Жайылып отыр су. Иә, су мен де анерді тұрып қалады. Ане мына жерлерде тұрып қалады, мына көрдің бе? Тұрғындардың сөзінше ескі арығатсыздардың сапасы жаңасынан әлдеқайда жақсы болған. Не себепті жылдар бойына тұрған бүтін дүниені ауыстырып жатқандарын білмейді ал. Ал аудандық әкімдіктегілер бұл жұмысты мердігердің салғырттығынан деп ақталды. Уақытынан кешігіп сапасыз жұмыс істеген үшін айыппұл да салып, жұмысты қабылдап алмапты. Яғни бейберекет істеп кеткенін мойындап отыр. Қала көшелеріндегі қазіргі көрініс осы. Ала жаздай алаңсыз жүргендер күн салқындаған кезде жан таласып жол жөндеуге кіріскен. Онсыз да тар көшелердің тең жартысын техникалар тұрса, бос жермен көліктер сығылысып әрең өтуде. Кей жерлерде кептеліс болып жұрттың жүйкесіне тиюде. Нормальный жолдарды жөндейді де, аяқта жатқан ямыларды жөндемейді. Мысалы, анау Жібек жол жақта яма, полный яма. Шетелдің машиналары жүреді. Яласың ана жерден. Жылда осы әкім ауысқан сайын осындай. Ал шенеуніктер бұл уәжбе мүлдем келіспейді. Себебі шаһардағы магистралды көшелерге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізбесе, жыл сайын тесіктерді жамап әуре болатындарын айтады. Сондықтан бір рет жөндеуден өткізіп, тендерден алған мердігердің мойнына кепілдік мерзімімен артып қойған дұрыс деп санайды. Дәл қазіргі кезде Шымкентте 245 көше, яғни 270 шақырым жол жөнделіп жатыр екен. Оған бюджеттен 8 миллиард теңге бөлініпті. Әрбір көшені жөндеу алдын біз жаңа дефектный ведомство жасаймыз. Ол ведомство сәйкес мысалы әр жылы біз орталық көшелерге мысалы өзіңіз айтып отқан жаңа Қазыбек би Дулати деп отырсыз ғой. Ол көшелерге әр жылы біз жаңа жамау жұмыстарын жүргіземіз. Әр жылы көктемде күзде жамау жұмыстарын жүргіземіз. Ол былай айтқанда бюджетке қосымша шығын. Сол себепті біз орташа жөндеу деген сөз ол алдын алу. Жолға жауаптылардың сөзінше жөндеу жұмыстары жуық арада біте қоймайтын секілді. Яғни 2025 жылға дейін қала көшелерінің 85%-ға жуығын қанағаттанарлық жағдайға жеткізуді көздеп отыр. Сондықтан кептелістен әзірге шымкенттіктер көз ашпайтын сыңайлы. Ғалымжан Кенжебек, Батыр Оразбек, Еуразия бірінші арнасы, Шымкенттен.